Қостанайда бұдан бөлек орманда алқапта жанып жатырым. Жалын қос ауданның аумағын шарпыған. Әулегөл және Қарасу аудандарында елді мекендердегі үйлерге оттып, тұрғындар эвакуацияланған. Өртті сөндіруге желдің екпінімен күннің ыстығы кедергі болып тұр деп хабарлаған еді. Бұған дейін төтенше жағдайлар қызметі. Қазір аймақта 36 градус ыстық, шөпті қаулап өскен әрі жолда жоқ. От Семиозерное орман алқабына да жеткен. Өртпен 500-ге тарта маман, бірнеше техника, тіпті поезбен ұшақ және тігі ұшақта күресіп жатыр. Әскери бөлім қызметкерлері мен курсанттар және басқа да өңірлерден келген қызметкерлер жұмылдырылған. Тұрғындарда қорғанып отпен күресуде. Қарасу ауданы Люблинг ауылында үйлер жанып жатыр дегенде хабар келді. В принципе, локализован мелкие очаги затушивая. Қарасу ауданында жалпы жалын өшірілді. Кішігірім өрт ошақтары бар. Аудан бойынша 11 үй өртенді. Әйтеуір зардап шеккендер жоқ. Бірақ шығын көлемі әлі толық нақтыланбады. Өзіміз осы жақта жүрміз.